Күн қайырлы болсын, аса құрметті қазағым, назарыңызда Жанбол Рахматулла. Маған көптеген сұрақтар, сауалдар келеді. Қаланың ана жерін бетек осындай белгі жетпейді жол. Әркім өзінің мәселелерін, қиындықтарын айтады. Барымша уақытым бар кезде көмектесем, қол ұшын созам бауырларыма. Сіздерге енді көмек ретінде бір сабақ өтпекшімін да, өмірлік сабақ. Ол жол жүру ережелерінің андай белгілеріне қатысты да, сондайды қойып беруді, үйлердің алдынан алып тастауды қоюды соны сұрапты. Соған бүгін тікелей сабақ өтейік. Қазір Кентау қаласы полиция бөлімінің алдында тұрмыз. Мына жерде өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Кентау қалалық полиция бөлімінің, әкімшілік полиция бөлімінің жол және техникалық инспекция тобының мемлекеттік аға инспекторы, полиция капитаны Рүстем Бейсенбек Сенбекұлы. Жаңағы жол жүру ережелеріне кіретін жол белгілеріне қарайтын кісі, жаңағы толықтай атауынан түсінбеген болсаңыз, қазір мен сіздерге не қалай болатын өмірлік мысал ретінде көрсетейік. Кеттік бірінші мекен жайға. Сәлем, келдік. Мына Төле би көшесі, мына жерде Кентау көпсалалы колледж бар. Жаңа көлікте отырған кезде бетперде тағу керек, ал таза ауада бетпердесіз жүре беруге болады деп сенем. Өйткені бір кісінің өзі бетпердеде. Бұлай ғой әңгіменің ашығы, қысқасы. Мына жерде жаяу жүргінші белгісі тұр, сызбасы жолда тұр, арғы бетте тағы да жаяу жүргіншінің белгісі тұр. Бұл жерге бізге керегі 1.16.1 дейді. Жол кедергісі. Жасанды жол кедергісі. Заң бойынша кітапшада 1.16.1 деген нөмірлерде белгіленген. Бізге мына жерге керек, не екенін түсінбей жатсаңыз, лежачий полиция дейді ғой, жатқан полицияда былай жылдамдықты төмендетеді ғой, адамдар өтіп атқан кезде. Соны заңды түрде жасанды жол кедергісі деп аталады. Бізге мына жерге мына белгінің алдында біреуі керек, дұрыс па Есеке? Сосын арғы беттен Қонаевтан Төле бимен Қонаевтан бері қарай келе жатқанда ол жаққа да біреу керек та. Қонаевтан келе жатқан адам жылдамдығын түсіріп, мына жерде оқушы болсын, қала тұрғындарын жаяу жүріп өткізетіндей, дұрыс па? Қазір кешкі уақыт, бәрі жабық тұр. Сосын екінші маңызды мәселе, мына Төле би 51-дің тұрғындары, мына негізі көп қабатты үйлердің мекені, 51-дің тұрғындары шағым ең көп айтатын маған. Мына көшеміз аула кіші Төле би деп аталады. Асфальт керек, шұрық тесік өткенде түсірген болатын, қыстағы уақытта ма ар жақта жолмен не болатқан. Мына жолда дөңгелектің ізін көріп тұрмыз, дөңгелектің ізі. Бұның бәрі ненің белгісі? Қай жаққа бұрылады? Бұның бәрі мына жаяу жүргінші адам жүрген жолға. Мына жақтағы кісілер жүреді дейді, мына жаққа келген көліктер дейді. Ең біріншісі бастаған дейді бұл бассыздықты. Мына көп қабатты үйлердің арасында соғылған зәулім сарайдың иесі дейді. Оған бейне дәлелдер бар, қарсылығы болып жатса, бірақ мен оған қазір айтқым келеді мына үйдің иесіне. Бұрын полиция болған ба, сондай жігіт болады деген. Мына жер жаяу жүргіншілерге, яғни жаяу жүретін кісілерге арналған. Бұл жер сендердің көліктеріңмен жүретін жол емес. Бұл жерде жаяу адамдар жай ғана өтіп серуендейтін жер. Ал көлікпен жүргің келсе, ана Ақшукодан көріп тұрсың ба кетіп атқан. Мына алдыңдағы көшемен былай кетесің да, Қонаевқа қарай шығып кетесің, адасқан болсаң. Бірақ сен адасамайсың ғой, Қонаевтың бойында сенің Кентау Нұр атты тойханаң бар ғой. Былай кететін болсаң, Рахметтің артынан шығасың. Солай жүру керексің. Болады, және осы үйлердің тұрғындары. Сендерге біз жай сөзбен шектелмейміз. Сендерге біз арнайы әрекет ойлап таптық. Қандай? Сендерге тоқтау қою керек қой. Сендер жылы сөз түсінбейсіңдер ма, білмеймін мен. Есеке, мына жерде жаяу жүргіншілер жол ғой, негізі көлік жол емес, я? Дұрыс па, дұрыс емес па? Енді мына жерде жаңағы тоқтау қою үшін әр азамат жаяу жүргіншілерге кедергі етпес үшін көлігімен өзіңіз айтыңызшы, не жасау керек? Енді бордюрды уақытысында адам жаяу жүргінші өткелі жолы болғандықтан бордюрды қойылмай кеткен екен. Жоқ, ол қойылмау керек, өйткені коляскамен жүреді ғой, секіріп өтпес үшін. Адамдар няраға темір неден жол кедергісін істеу керек сияқты. 3 қазық қағу керек, мен ойымша.
қара нәрсе тұтып көрдікті ол. Иә, мына басқа біреу, ортасына біреу, былай да әйтпесе. Мынада біреу ортаға, сосын шетке біреу. Иә, ортасында ғана болса машинасымен былай біздің менталитет сондай ғой, кіріп кет. Жүргіншілерге ыңғайлы коляскамен өтсе де, мүгедектілер өтсе де. Иә, әрине. Міне қазір көріп тұрмыз, мына жерде ешкім жүрмеді деп айтуы мүмкін, бірақ міне жолдың дөңгелектің ізі тұр ғой Есеке. Мына жақтан да көріп тұрмыз, дөңгелектің ізі осында алып келеді. Мына жақтан да. Дұрыс па? На, Кентау көпсалалы колледжі енді бұл жерге 1.16.1 деген екі белгі, яғни жаңағы орысша лежачий полицейский дейді, жатқан полиция жылдамдықты тоқтату керек деп. Егер де бірде-бір жерде байқасаңыздар, жүргізушілер өтініш, жаяу жүргінші белгісі жоқ болып тұр, бірақ жаңағы жасанды жол кедергісі тұрса, ол жерде демек адамдар көп өтеді. Дұрыс па Есеке? Жаяу жүргінші белгісі жоқ болса да, жасанды жол кедергісі тұрады ғой, мысалға Абай көшесінде. Сол жерлерде жүргізушілер жай өту керек деймін да. Иә, ол жайдан жай қойылмаған ғой. Ол жерде адамдар көп өтетін болғаннан кейін әдейі жылдамдықтарын шектеп, жайырақ жүрсін деп қойылған. Бұл бірінші мәселе, жаңағы жасанды жол кедергісі. Мынау екінші мәселе. Енді кеттік тағы да бір мәселе, бір мекен жайға барып көрсетейік. Байланыста боламыз. Тағы да сәлем, біз қазір Қонаев көшесінде. Мына жерде Бауыржан Момышұлы атындағы 12-ші мектеп қой. Иә. Мына жылдамдық шектеуші белгі, балалар бар деген. Мына жерде жаяу жүргінші белгісі тұр. Бұл жерге не керек? Жалғыз жүргеннен кейін шеше салайын, Былай, машинаны жаяу жүргінші белгісінің алдына қоюға болмайды. Өйткені бойы ұзын емес адамдар, кішкентай бала болсын, кім болсын, қазір мынаны қараш. Жаяу жүргіншіден қазір алдынан өтіп атса, машинамен келе жатқан адам, мынаның алдынан өтіп атқан кішкентай баланы көрмейді да, жылдамдығын шектемей қағып кетуі мүмкін да. Сондай болмау керек. Өздері де кішкентай баламен жүр екен. Тез кетеді деп үміттенеміз. Мына белгінің алдына тағы да 1.16.1 керек деп ойлаймын. Шектеуші белгі. Иә. Жасанды шектеуші. Дұрыс қой. Арғы жағында бар ма, жоқ па? Ол бетінде бар. Түсіріп қайта салайық, Маған сұраныста осы бетін айтқан болатын кафеге, кафенің алдындағы деп. Сосын мына бетті айтқан жоқ, айтпаған себептері бұл жақта бар деп ойлаймын. Көрек. Мынау жаңағы мектеп. Бұл жақта бар екен. Анау 20-мен жүр деген және де бұлай бір дөмпек болып тұрады. Сыртынан ақ көрініп тұр, жарайды, көрсек көрек. Жолда да белгі тұр. Жұмыс істейді. Міне 1.16.1 дегенім осы белгі. Мынау 20-мен жүр деген мына жерде. Мынау біреу қақып кеткен ба, или ойнап бір тепкен ба, бірдеңе сияқты каратистер. Біздің менталитет жаяу жүргінші белгісін көрді ма? Ана көк белгіні. Адам жоқ па, бар ма қарайды да басып өте салады, адам жоқ болса. О жерде бар болсын, жоқ болсын, жай өту керексіздер. Өйткені кішкентай бала ойланбай жүгіріп өте салу керек. Өте салу керек емес, айып етпеңіздер. Өте салуы мүмкін. Өйткені менікі дұрыс қой, бұл жаяу жүргіншілерге арналған жол ғой деп жүгіріп өтіп кетуі мүмкін. Енді кішкентай балаға оған не дейсің? Сол үшін ересектер көлік тізгінінде отқан соны ескере отырып, жылдамдықты бәсеңдетіп, төмендетіп, жай өту керек. Әрбір мынандай жолақты көрген кезде адам болсын, болмасын. Қазір біз ана жерде жаяу жүргіншіні жауып, яғни адам келе жатыр ма, келе жатқан жоқ па, жауып тұрған көлікке барайықшы. Есеке. Бұлай қойған дұрыс емес дейік. Жол бөлімінің басшысы кім? Дәулетшиев Орынбек. Дәулетшиев Орынбек, мына жерге асфальт төсеш жарай ма? Бюджет тесіліп қалмайды деп ойлаймын, жұмысыңды атқарсаң. Мынаған газ жай ескерту беріп өтейік. 070 скін, эскион.
Опа. Haydi. Бетперде тағып аламыз нысанға кірерде. Саламатсыздар ма? Жанбол Шекербекұлы Рахматулла, бейне және аудио жазылым жүруде. 070 кімдікі Toyota? 070 тиген Toyota. 070 кімдікі? 070. Тағы зал бар ма? 070 Toyota кімдікі? Ешкімдікі емес. Патруль шақырайық? Жарайды, Есеке, бетеке. Бұл сабақ біреуді қоясыңыз. Жазалау бейнесі емес, бұл жай ғана өмірлік сабақ өтейік дедік. Жай ғана сабақ болып қаласасын. Машинаның иесіне өтініш. Мен үшін емес, Есеке үшін емес. Жаяу жүргіншілер үшін машинаңызды алдынан қоймаңызшы келесіде. Бір рет ескерту бере аламыз ба, бере алмаймыз ба? Болды онда, солай келсек, келесіде мына жерге мен тағы да өтіп бара жатқанда машинаңыз көретін болсам, айып етпейсіз. Дұрыс па? Болды онда, арғы бетінде бар екен, мына жақтан өтуге тағы да 1:16 бір керек болады ғой. Енді жол белгілері қаласа понедельник күні ұйғарым жазып, автомобиль жолдарына жолданады. Болды, бұйыртса. Сосын осындай мәселелеріңіз болса, қалалықтар бұл Кентау қаласы осы мәселемен тікелей байланысты, тікелей жұмысын атқарушы кісі да мен емес. Мен қалада өзім мүмкіндігімше уақытым бар кезде қалалықтарға, халқыма, қазағыма көмектесем. Бірақ тікелей соған жауапты адамға байланысты болсаңыздар. Жол белгілеріне қатысты болса 102 сым телефон арқылы шықсаңыздар болады. Болмаса өзінің жеке ұялы телефонына хабарласуларыңыз болады. 8 747 191 79 79 сым тетігіне хабарласаңыздар болады. Жол белгілері бойынша. Рахмет, Есеке, осындай қарапайым жақсы кісі деуге болады. Өйткені қатаймаған, мен андай мұндай өзімізге келіп сол жаққа айтсын деп тұрған жоқ, өзінің жеке нөмірін беріп тұр байланысқа. Соны қолданыңыздар сәтті. Қай жерде артық белгі тұр, немесе қай жерде жетпей тұр, соның бәрін айтуға болады ғой сізге, Есеке, дұрыс па? Болады. Жақсы, байланыста боламыз. Жанбол Шекербекұлы Рахматулла. Жол ережелерін сақтайық, қауіпсіздік сақтайық, заң бәрімізге бір.